Тыңдашы сұлуым. Биылғы жылы демалысты екеуміз бірге өткізе алмайтын шығармыз. Жыл сайын әйтеуір теңізге бірге барамыз дейсің де, ақыр аяғы өзің кетіп қаласың. Әлде басқа біреуің бар ма? Не деп тұрсың? Қайдағы басқа біреу? Сенен басқа менде ешкім жоқ. Сәлеметсіз бе? Не болыпты? Кеудесіне штанға құлап төс сүйегі зақымданған. Дереу ота жасау керек. Бүгін бізде кезекшімін. Кезекші менмін. Алыс кесәді. Қаны екінші топ. Оң. Не істеу керек екенін білесің ба? Жақсы. Данияр, тоқта. Осы жолы отаны өзің жасашы. Әке, неге? Бүгін кезекші мен ғой, әке. Мен жасайым. Сен ота жасаудан шеттетілгенсің. Ұмытып кеттің бе? Данияр, өтінем. Отаны өзің жаса. Талғат Сейітханұлы, өткендегі оқиғадан кейін қолыма скальпель ұстай аламын ба екен? Күмәнім бар. Данияр, уақыт өтіп бара жатыр. Қолына келеді. Сенен басқа оны ешкім құтқара алмайды. Әкем, мен жасай аламын ғой, мен жасайыншы. Мен солай шештім. Данияр, кірісе бер. Жақсы. Үлгердік бе? Сіздің арқаңызда. Менің емес. Сен Данияр жарайсың. Тағы бір өмірді сақтап қалдың. Мүмкін менің немесе оның жолы болған шығар. Осының бәрі кездейсоқтық деп ойлайсың бе? Кеудесіне зілтемір құлаған кезде сен қасында болғаның. Жай ғана сәйкестік пе? Бұл өмірде ештен жайден жай болмайды. Бәрі жаратқанның қалауымен болады. Жаратқан? Егерде жаратқан мені ұйқымды қандырса, мен оған бүгіннен бастап сенетін боламын. Қайдан жүрсің? Мынауың қызық болды ғой. Осында екенін білгем, саған таңбаса келейін деп шештім. Рахмет. Кеше мұнда ауыр ота болды. Қатты шаршап ұйықтап қалып па? Иә, білем. Тамағыңды іш. Қайырлы таң, қыздар. Кешіріңіз, сіздің еміңіз бар еді. Таң атысымен кім ол шулап жатқаны? Ұйқы бермеді ғой. Ақыр заман басталып күткен жоқ па? Анығын білмеймін. Кеше түнде дәрігер өтеш жүрегіне зақым келген бір науқасты әкеліпті дейді. Соған ота жасапты. Сосын? Ол ота бірнеше сағатқа созылған дейді.
Hazır naukas jansaktau bölümşesinde. Jağdayı bir kalıptı. Jurnalistler sonu bilip, ortalıkta şulatıp jatır. Solda jağalık bolıp ba? Daniyar Alimhanoğlu'nun kol altın eken endi bildi mi? Dürüst aytas, ötte bilikti maman. Ол кісі медицина үшін жаралғандай ғой. Оның отасын көруге Америкадан келіп көреді. Тіпті оларды үйретті де біздің хирург. Қазіргі заманның нағыз қаһарманы. Оған бүкіл дүниесінен келіп ота жасатады. Орталықтың абыройы сол кісінің арқасында артып келеді. Айтып отырым ғой, ол білікті маман. Ал қалғандары жай орташа деңгейдегі дәрігерлер. Я. Сәлеметсіз бе? Данияр Әлімханұлы, кіре берсе журналистер жиналып қапты. Сізді күтіп тұр. Не керек екен оларға? Адам сияқты мақшы қызбеді ғой. Жарайды, қазір барамын. Tamam, çıkış. Oğlum, kalay. Çok sıyık davranır. Ben hazır. Barıp geleyim. Hazır gelin. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе. Бұл ота Қазақстан кардиохирургиясында алғаш рет пе? Отаның сәтті өтуіне қаншалықты сендіңіз? Оның алдында операция дәл осылай адам өлімімен аяқталды емес пе, Данияр Бұрза? Мен сіздерге нақты ештеңе деп айта алмаймын. Сұрақтарыңыз болса, орталықтың басшылығынан ресми түрде сұраңыздар. Жақсы. Тағы да қызық. Ресми түрде қай жерге сұраймыз енді? Енді материалға не беремін? Қай жерге барып? Енді ондай ресми сұра. Сен кетіп барасың ба? Иә, жұмысқа баруым керек. Ал сен адамдарыңды құтқара бер. Таңға сіңе рахмет. Кешкі асымды да дайындап қоямын. Көріскенше. Жақсы. Сәлеметсіздер ме, сұлу қыздар? Қайырлы таң, дәрігер. Қайырлы таң. О, гүлдеріңіз қандай. Жайнап тұр. Тәбетім бұзылмай тұрғанда таң қасқа барып келейін мен. Сен де көп ұзамай, кел. Ал, халіңіз қалай? Рахмет, жақсы. Құралай, жүрегіңіз бір қалыпты жұмыс істей бастады. Бірақ тоқтап қалу қалпы әлі сейілген жоқ. Тағы басталды ма? Бізге Ұлыбритания елінде шығарылған жаңа дәрі келді. Жүрегіңіздің жұмысын едәуір арттырады. Байқап көргіңіз келмей ме? Рас па, дәрігер? Көрейік. Бірақ бұл дәрі біздің орталықта тегін берілмейді. Бір ампуласы 150 евро тұрады. Сонда менің емме қанша ампула керек? Мен сізге екі апталық емделу курсынан өтіп, күніне бір ампула қолданып ұсынар едім. Керек емес, дәрігер. Рахмет. Құралай, асықпай шешім қабылдағаныңыз жөн. Өйткені сізге көмегі кәдімгідей тиюі мүмкін. Мен сізге керек емес дедім ғой. Жарайды. Бірақ тұрса ойланып көріңіз. Егер де алатын болып жатсаңыз, айтарсыз. Бірақ есіңізде болсын, Құралай. Сіз үшін әр күн мереке. Соны есте сақтаңыз. Рахмет. Талғат Сейтханұлы, журналистер келіп тұр. Иә, не керек оларға? Кешегі ота жайлы білгілер келеді. Енді қоймайды ғой олар. Жарайды, айтшы, баспасөз конференциясы ертең сағат 15:00-де болады. Жақсы, жарайды.
Кардиограммаңызға қарағанда жүрегіңіздің соғуы бір қалыпты. Бірақ сонда да мен жазып берген дәрілерді 10 күнде қабылдаңыз. Жақсы. Жақсы. Рахмет. Рахмет, дәрігер. Басеке, рұқсат па? Иә, кір. Көп уақытыңызды алмаймын. Бүкіл орталық кешегі сіздің отаныңыз туралы әңгіме қылып жүр. Соны дипломдық жұмысыма қоссам бола ма? Қоса бер, болды ма? А, мына 4-ші палатадағы қыздың картасына келіп бер дегенсіз, науқаста ота жасауға болмайтын жүрек ақауы анықталған. Оны бізге талып қалған соң алып келді. Жап-жас қыздың ғұмыры қысқа болайын деп тұр. Солай ма? Иә. Жарайды, бара бер. Науқастың диагнозын тым тез анықтайды екенсің. Есіңде болсын, адамның өмірін сақтап қалу үшін біз қолымыздан келгеннің бәрін жасауымыз керек. Түсінікті ма? Иә, түсінікті. Кете берсем бола ма? Бар. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе? Сәлемет пе, Қалқан? Келгеніңіз қандай жақсы болды. Алтыным. Алтыным аш. Не? Рахмет. Мына жемісі әкелдім. Құлыным өздеріңе. Қайтасы гүлдің бәрін қайдан алып жүрсіз? Күнде гүл әкелесіз. Бақшадан болдым. Өзің отырғызған гүлдер ғой. Олар да сені сағынды. Енді бұларды жұлмаңызшы, иә? Өзім осы жерден шыққан соң баптап өсіремін. Жарайды қолым. Ата, бізде аурухананың алдында таң атпастан журналистер қаптап жүр. Олардың аңдығаны дәрігер Өтешев. Бізге гүлді қалдыруға көмектескен хирург. Иә. Ол кісі кеше жүрегіне зақым келген адамды құтқарып қалыпты. Бәрекелді. Иә, қазір медицина қарыштап алға даңып кеткен уақыт қой. Біздің заманымызда ондай адам болатын болса бақилық болып кетер еді. А қазір басқаша. Бала кезде болысқа қатынау үшін автобуспен болмаса атпен баратынбыз салпақтап. Ауылдағы балалардың бірен саранын алда жылда суық тиіп түшкіретұғын болса орталыққа бару қайда, ауылдағы бақсыға барып қаралатұғын. Сол бақсы емдейді деп өзіміз сенетінбіз. Шынында да көптеген адамдарға көмектесті. Бірақ біз табиғатта көп жүргендіктен бе, әлде еңбекке ерте араласқандықтан ба, денсаулығымыз жақсы болды. Сіз ең керемет жансыз. Мен. Әр кездің, әр уақыттың өз ауыртпашылығы, өз қиындығы болады. Біздің заманымызда оңай болған жоқ, Қалқар. Марқұм әкем айтушы еді, адамда сұрайтын. Мана, екі қолы деп, жақсы өмір сүргің келе ме? Еңбектен тіршілік ет. Өзің білесің, құлды, мен таңғы бестен тұрып, малға жем шөбін берем, сосын бақшаға қарайым. Міне өзің осындасың, ал үйдегі ұсақ түйек дүниені мен өзім жасап жүрмін. Сіз ең қамқор атасыз. Құлыным, мен үшін ең бастысы сен аман болшы. Уайымдамаңыз, ата. Тездетіп жазылып осы жерден шығам. Күмәніңіз болмасын, аға. Немереңіз сауығып кетеді. Айтқаның келсін, Қалқам. Өздеріңе бірдеңе керек болса айтыңдар. Мен бәрін әкелем. Әуре болмаңыз. Бізде бәрі бар, ата, уайымдамаңыз. Мен сізді сонда жақсы көрем. Сіз ең керемет адамсыз. Алтыным, алтыным. Ассалаумағалейкум, аға. Уағалейкумассалам. Сізбен бір маңызды әңгіме бойынша сөйлесейінші деп едім. Иә, құлағым сенде бар, аға. Түсінесіз бе, қазір немереңіздің
жағдайы бір қалыпты болғанымен кез келген сәтте нашырлап кетуі мүмкін. Бұл өзі сондай қитұрқы ауру. Сонда не істеуім керек? Немереңізге көмектесудің бір ғана жолы бар. Ол қандай жол? Мынау біздің клиникаға жаңадан шығарылған британиялық дәрі түсті. Жүрекке әсері жақсы. Жүректің бұлшық етін қалпына келтіріп, оттегімен қанықтырады. Бұл дәрі Европада мыңдаған науқастың ғұмырын ұзартқан болады. Құралайға өте ауадай қажет. Осы дәрімен донор табылғанша немеремнің өмірін ұзартуға бола ма? Әрине, мүмкін. Бірақ ескертіп қоямын, бұл дәрі өте қымбат тұрады. Енді тексерілетін де емделетін де ақысын төлеп қойған болатын. Иә, бірақ ол стандартты қызметтің ақысы. Бұл қосымша дәрі. Енді таңдау өзіңізде, бұндай дәрі бар екенін айту менің парызым. Ойланыңыз. Сонда ол дәрі қанша тұрады? 150 евро. Құралайға кемінде 2 апта емделу курсынан өту керек, сонда барлығы 2100 евро. Жарайды. Жарайды, дәрігер. Сол дәрімен емдей беріңіз. Ақшасын ертең әкелем. Міне дұрыс болды. Немереңіз шынымен сүйетін нағыз қамқор ата екенсіз. Жүре беріңіз. Не салып жатырсың, Құралай? Әзірше құпия. Маған айтуыңа болатын шығар? Болады, толқын апай. Бірақ аяқта болайын, е? Қызықтырып жібердің ғой мен. Тыңдап тұрмын. Мен ол нәрсеге қатыспай қойсам бола ма? Журналистермен кездесіп кеп тұрған жоқ. Жақсы. Толқын апай. О. Сіздің күйеуіңіз бен балаларыңыз қайда? Менің олармен танысқым келеді. Балаларым басқа қалада оқып жатыр, ал күйеуімнің жұмыстан қолы тимейді. Қайырлы күн. Кешіріңіздер, рұқсат па? Сәлеметсіз бе, Данияр Әлімханұлы. Сәлеметсіз бе. Сәлеметсіздер ме? Толқын, жүрегіңіз қалай? Кеудеңіз ауырмай ма? Басқа ештеңе мазаламай ма? Бәрі жақсы, рахмет, өзімді жақсы сезінемін. Менің жасымдағы әйелдер жүрегі ғажайып сезімге бөленсе екен деп қана армандайды. Иә, бұл сезіміңізді жарыңызға арнап сақтаңыз. Қайда кетеді ол? Емдеу шараларын әдеттегідей өткіземіз. Жақсы, дәрігер. Құралай, сіздің жағдайыңыз қалай? Бәрі жақсы ма? Рахмет, жақсы болып қалдым. Ештеңені уайымдамаңыз. Жүйкеңіз тыныш болсын. Жарайды. Жақсы. Дәрігер. Иә. Маған емдеуші дәрігер жүрегінде ота жасауға келмейтін ақау бар. Ұзақ жүре алмайсың, донор табу керек деді. Сізге қарап көрерсіз бе? Мүмкіндік бар шығар. Жақсы. Кейінірек келіп кетемін. Қандай жігіт десеңші, тек үйленгені ғана өкінішті. Түф, 20 жасқа жасарып кетсең ғой. Не айтып кеттіңіз, Толқын апай? Сіздің күйеуіңіз бар емес пе? Қоймайды екенсің сен де. Апай, апай дей бер. Қайдағы апай саған? Әке, кірге ола ма? Кір. Айта бер, уақытым жоқ. Мен сізден кешірім сұрайын деп келдім. Не үшін? Данияр жөнінде қателесіппін. Бәрі мен ойлағандай емес екен. Ойлаудың не екенін білесің бе өзің? Даниярға жала жауып, бүкіл ұжымның алдында абыройымды төктің. Жұрт сені өтірікші, іштір деп жүр. Ең сорақысы осындай пасық баланы қалай тәрбиелегенмін, ә? Мені ұятқа қалдырдың ғой. Сіз осы неге мені түсінбейсіз, әке? Нені түсінім керек?
Нені түсініп керек? Науқас әйелдің өліміне Данияр кінәлі болмаса да өлгені рас қой. Ал бұл әңгіме біздің орталыққа кір келтіреді. Мен Данияр жұмыстан шығаруға тырысқан себебім бұндай әңгіме қайталанбасын дедім. Сонда әулетіміздің абыройын ойлағаным үшін кінәлім бе мен, әке? Әулетті қорғау туралы ұялмай не айтып тұрсың? Отбасымыздың бір мүшесін құрдымға кетірмек болғаныңды түсінбедің бе? Кімді айтасыз? Кімді құрдымға кетірмек болдым? Даниярды айтам. Сенің туған әпкеңнің күйеуін, жиеніңнің әкесін айтам. Жарайды, әке. Бір жолға кешіріңізші. Мен сізден де орталықтан да жұмыстан да айырылғым келмейді. Соның бәрінен айырылып қалдың. Сіз мен ешқашан да жақсы көрмегенсіз, әке. Жалғыз ұлым кешіре алмайтын қандай әкесіз? Айтыңызшы. Кешірім жоқ саған. Ұлым деп атауға лайықты емессің. Әй, бейбіт, бейбіт. Бұрынғы шешімді өзгерткім келіп еді. Әттең. Орталықты сен ешқашан басқармайсың. Сонда кім басқарады? Анау сүйікті күйеу балаңыз Данияр басқара ма? Иә, Данияр басқарады. Мен сізге одан артық екенін дәлелдеймін әлі. Әуре болмай қой. Мен саған бәрібір сенбеймін. Талғат Сейітханұлы, журналистер сізді күтіп тұр. Данияр айттың ба? Айттым, бірақ ол кісі сұхбат беруден бас тартып отыр. Жарайды, олар мен өзім ақ сөйлесермін. Айтпақшы, науқастың ауру туралы деректер дайын ба? Дайын. Жарайды, әкел. Өзіңнің ұлым, ол емес. Мен екеніме өкініп жүрсіз бе? Көп ұзамай бір ақ ұлымыз қалады. Бір ол балам, таспағанда тамақ берейік. О, әне әкеңді келді. Қалайсыңдар жаным? Сәлем. Амансыңдар ма? Иә, жақсы. Әй, чемпион! Қалың қалай. Бәрі жақсы ма? Таспаханға тамақ бердің ба? Жұмыс күнің қалай өтті? Жақсы, аман есен. Бүгін біздің орталықтың алдына журналистер қаптап кетті. Өткен жылғы оқиғаға қатысты ма? Жоқ, отаға байланысты. Мен қатысқан жоқпын, бәріне әкең өзі жауап берді. Мейлі. Ол кісі баспасөз өкілдерін жақсы көреді. Оның үстіне оңтайлы сәт табылды. Жүріңдер, тамақ жейік. Ас дайын. Қазір. Тамақ жейміз ба? Кеттік. Қара. Отыра ғой. Аяғың түсір. Ауыр ай тамаша болып тұр. Әттең жұмысым болмағанда бір жерге барып қыдыратын бедік. Жарайды, бір сәт түсер. Иә. Келе ғой, балам. Тамағыңды іш. Қане? Өзіне бір. Қане, балам. Қолында кел. Қане? Алматы қаласындағы атышулы оқиғаға қатысты маңызды хабар. Яғни көп салалы медициналық орталықтың дәрігері Данияр Өтешев ғажайып ота жасады. Яғни ол науқастың жүрегінен қабырға сүйегін алып шығып, оны ажалдан құтқарды. Абырой болғанда дәл сол жақты ол залында Данияр Өтешевтің өзі болған. Ол алғашқы көмек көрсетіп, дәл осы медициналық орталыққа науқасты жедел жәрдем көлігімен жеткізді. Айта кетейік, бұл Қазақстан кардиохирургиясындағы алғашқы жағдай. Яғни оның өзі отандық дәрігерлердің біліктілігін жоғары екенін көрсетеді. Естеріңізге сала кететін болсақ, Данияр Өтешевке қатысты біз алдыңғы хабарымызда айтқан болатынбыз.
яғни 60 жастағы науқас орта үстінде қайтыс болған. Алайда жан-жақты тексерулер жүргізіліп, Данияр Бөкешевке тағылған барлық айып негізсіз деп танылды. Арнайы ұлттық арна үшін Айғаным Алипова, Бекзат Самиденов, арнайы хабар үшін. Көрдің бе, балам? Сенің әкең нағыз қаһарман. Иә? Жаным, мен сені мақтан Жақсы. Қазір барам. Иә. Кім қалды? Орталыққа шақырып жатыр. Өзі отыра беріңдер. Данияр тамақ ішіп едің ғой. Автокөлік, мемлекеттік нөмірі 997. Кеш жарық, полковник Ахметов. Кеш жарық. Сіз бағдаршамның қызыл түсін өтіп кеттіңіз. Иә, білем. Кешірім сұраймын. Мен дәрігермін. Ауруханаға асығып барам. Науқастың жүрек талмасы ұстап қалды. Дәрігер? Түсінікті. Соңымыздан еріңіз. Біз жеткізіп саламыз. Аты жөнім, телефон нөмірі жазылған. Алыңыз. Көмек керек болса хабарласыңыз. Жақсы. Асығыз. Жағдай қалай? Бір қалыпты. Таңертең кешенді анализдің қорытындысымен ішкен дәрілерімді тізімін әкеп беріңіз. Жақсы. Бір өзгерістер бола қалса мен кабинетте боламын. Жақсы, Данияр Ахметов. Данияр Әлімханұлы, қайырлы таң. Қайырлы таң. Кешегі науқас есін жиды. Мынау сіз сұраған талдау қорытындылары мен біз еккен дәрілердің тізімі. Басқа бірдеңе қажет пе? Жоқ, болды, рахмет. Жақсы.
Sen be bergen? Sen tağda bastağansın ba? Neni tüsünmedim. Nesin dürüst bol? Nemen aytırsın? Kaliyeva Kuralay'dan talda ortıntısı geldi. Onun hanına Prometol mölşerden asıp ketken. Sen tağda bastağansın ba? Men eşteğin sen joqım, Danyar. Ne aytırğanımda tüsünmedim. Sen onun emdeuşi därigerisin. Bırak sonunda da tüp bilmeysin. Keşe ol tünde ölüm ağzından kaldı. Al sen şi. Kaharman sanaysın mı özünde? Ha? Küyüp alsın o tüpte. Ya, erine. Bu yerde sen en asıl adamsın o. Bəri kutkaratma sensin. Al, ur al men, ur. Sen onu öldüreyi jazdadın. Осының бәрін әкең апарып көрсетем. Құтың ба? Сен мен тек осылайша сөйлесу керек. Көп ұзамай, сен де бұл жерден кетесің. Қалы қалай? Тамыр соғысы тұрақталып, қан қысымы да қалпына келді. Малика, маған Құралайдың атасының телефон нөмірін тауып берші. Жарайды қазір, тіркеу бөлімінен қарайын. Нені айтасыз? Неге құтқарып қалдыңыз мені? Бұл менің жұмысым. Кешігіп келуіңіз керек еді. Бірақ мен кешіккен жоқпын ғой, солай ма? Тек мен уақытымды создыңыз. Үміт болса, неге күресіп көрмеске Құралай? Ажалым келіп тұрса, ертеме кешпе бәрібір сөнетін үміт. Байқауымша, сіз маған рахмет айтпайтын сияқтысыз. Данияр Әлімханұлы, мен сіз сұраған атасының номері. Рахмет. Палатаға ауыстырыңыздар. Жарайды. Қалайсың? Ассалаумалейкум, Мақсатаға. А, уағалейкум сәлем, Ербол. Құралай көрінбейді ғой. Бір жаққа кетіп қалған ба? Кетіп қалды. Қайда? Оқуға. Көркем сурет академиясына кетті. Қалай сонда? Сіз жалғыз қалдырып, үй шаруасына кім көмектеседі? Өзім ауыз жасай беремін. Онда тұрған не бар? Онда іске көшейік. Шаруаға орнату керек деп едіңіз ғой. Айлық баған жоқса? Айлық болдым. Әзірге қажеті жоқ. Асығыстық не? Мейлі. Орнататын кезде айтарыз. Өзім жақсылап көмектесем. Иә. Сіздің біздің әулет үшін жасаған жақсылығыңызды қалай ұмытамыз? Аға, былай істейік. Керек материалдардың бәрін арзанға өзім тауып беремін. Бәрін жақсылап жасап берем. Бәрекелді. Рахмет, қарағым. Жолың болсын. Хабарыңызды күтем. Керек кезінде хабар айтам өзімді. Алло, Мақсұт аға. Ассалаумағалейкум. Мен өтеші бұл ғой, дәрігер. Сіздің қызыңыздың түнде талмасы ұстады. Иә, орталыққа келіңіз, сөйлесуіміз керек. Күтем. Талғат Сейітханұлы, рұқсат па екен? Амансың ба, Данияр, кел. Аман есен. Төртінші палатадағы науқастың карточкасы. Е, оған не болып қапты? Ота жасауға келмейтін жүрек ақауы бар. Біздің орталыққа жақындағына келген. Кеше түнде тағы да талып қалды. Иә, иә. Өзінің қандай жағдайды екен біле ме? Иә, біледі. Оның жүрегін ауыстыру керек. Қазір донор табу қиын, өте қиын. Жарты жылдан бері күтіп жүргендер бар. Білесің ғой өзің. Сіз рұқсат етсеңіз, бұл науқастың емдеуші дәрігері мен болайын.
Жас не бар 21-де. Жап жас. Бар өмір әлі алда. Көмектескім келеді. Қолыңнан келеді деп ойлайсың ба? Байқап көрейін. Жарайды, байға. Тағы бір қиындықтар туып кетпесін. Әрине. На, кірсе бер. Рахмет. Жап жас қыз қой. Неге сонша қинады екен, а? Бұл өмірде кей сұрақтарға жауап табу өте қиын. Жаным ашып тұр. Алдында не күтіп тұрғаны белгілі ғой. Өмір сүріп үлгерген де жоқ. Қызды болам деп армандаушы едім, екі ұл тудым. Қызым болса, дәл осындай құралайдай болған қалар едім. Айналайын, бала ғой әлі. Құралайдың емдеуші дәрігер еді, мен тағайындады. Қолыңыздан келгенін аямаймын деп уәде беріңізші. Жаны қиналмасыншы. Қолымнан келгенін бәрін жасаймын. Өмір сүреді. Алмастыратын жүрек табылмаса қиын. Амал жоқ. Саламыз. Ассаламу алейкум. Уа алейкум ассалам. Дәрігер, Құралай қалай? Бүгіннен бастап мен немереңіздің емдеуші дәрігерімін. Оның екінші рет талмасы ұстады. Япырай, қазір жағдайы қалай? Бір қалыпты, уайымдамаңыз. Сіз бір нәрсеге жауап беріңізші. Сіз оған қосымша дәрі-дәрмек сатып алмап па едіңіз? Жоқ, жоқ. Сіз білесіз бе, сіздің немереңіздің қан құрамындағы промедол мөлшерден асып кеткен. Сіз менен ештеңе жасырмайсыз ба? Жоқ, дәрігер. Ешқандай дәрі сатып алғам жоқ. Түсінікті. Егер де біреу сізге дәрі сатып алыңыз деп айтатын болса, бірде маған хабарын беріңіз. Әрине, әрине. Немеремді көруге бола ма? Ол дәл қазір ұйықтап жатыр. Біраздан соң кіріңіз. Жақсы. Малика, маған Бейбіт Талғатұлының соңғы үш күндегі қабылдау кестесін берші. Жарайды, бірақ біраз уақыт алады. Ештеңе етпейді, мен күте тұрамын. Е, осы.
Жақсы. Şırkatı besirler.